Енді тақпасылаша көріп шығамыз. Мұсбат сон 0-дан кетті. Харқандай мұсбат сон 0-дан кетті. Мен кәсір сонлар дейін. Кәсір сонлар үшін қамшы нәрсе орылды. Масалан, 5 тақсым 7-сі 0-дан кетті. Харқандай мұсбат сон мафи сондан кетті. 3 тақсым 4 кетті. Минус 100 бөлу 3-тен. Мафи сон, бұл мұсбат сон. Харқандай мұсбат сон, мафи сондан кетті. Нұл, харқандай мафи сондан кетті. Құсын кәсір салдыр үшін ама әтшіңіз мүмкін. Нұл, кетті, харқандай мафи сондан, мафи кәсірдан. Масада, минус 10 тақсым 17. Мұсбат ба мафи салдарына? Мұсбат сон бұлан нолына? Мафи сон бұлан нолына? Мана шығы таққасылашыңыз мүмкін. Әгер ікі та кәсірінің ишаралары бір қыл болса, біз оны қандай таққасылаймыз. Құйдайы мысалдарда шыдарын көріп шығамыз. Хар икеласы қан мұсбат. Бұл мысалда қан хар икеласы мұсбат. Қандай қыл таққасылаймыз. Қайсы бір кәтті. Бұны үшін біз бұл салларына айырмасыны көріп шығамыз. 5 тақсым 6, минус 7 тақсым 8. Кәсірлеріні айырышта ұлардың ұмуми мақражыны тапамыз. Ұмуми мақраж 6-ға 8-ге 24. 24-ні 5-ге бөлсек, 24-ні 6-ге бөлсек 4 шығады. 24-ні 8-ге бөлсек 3 қасыл болады. 5 көп айтыру 4, 20. 7 көп айтыру 3, 21. 20 минус 21, минус 1. Минусын ортаға жазамыз. Минус 1 тақсын 24 қасыл болды. Бұл сан мафи. Мафи сонны қасыл болдық. Агер мафи сон қасыл болса, оғалда 2-ші сон 1-сіздан кәтті болады. Шында қылып, бұйырда біз құйдегі мұнасабатына қасыл құлағымыз. 7 тақсым 8, 5 тақсым 6-дан кәтті. Яки 5 тақсым 6, 7 тақсым 8-дан кішік. Чүнкі бұйырда мафи сон қасыл болды. 2-ші мұсап 8 тақсым 9 ва 80 тақсым 90 салларын таққасыл еліміз. Қайсы бірі кәтті. Яна, бұйырда қам біз кәсірлерінің айырмасын көріміз. Үмуми мақраш тапамыз. Үмуми мақраш 9 көп айтыру 90-ды. Үнге 91 көп айтырамыз. Үнге 9 көп айтырлады. 8 көп айтыру 91. 8. 72. 728. Минус 9 көп айтыру 80, 720. Бейін. Айырма сұрат 28, 28, 20, 8-ге дейін болды. Мақраш 9, 80 бар. Демек, құйдегі сонға дейін болды. Кәсірлерінің айырмасы. Бұл сон мұсбат. Демек, бірінші сон. Икіншісіден кәтті екен. Шу санамды біз берген, бүйдегі мұнасабақыны жазышымыз болды. 8 тақсым 9, кәтті 80 тақсым 90 болды. Шында қылып, бір қыл ишарары салларына таққасылашы үшін, біз ұлардың айырмасын көреміз. Әгер айырма мафи сон шыға деген болса, ұқалда икіншісі кәтті болады. Әгер айырма, икінші мұсалда көргенімізді, мұсбат сон шықса, ұқалда бірінші кәсір, икіншісіден кәтті болады. Кейінгі мысалларын көреміз. Құйдегі саллардан қайсыпты кәтті. Бір тақсым 2, бірден кішік.
birdan kichik. Har ikkalasida 1 taqsim 2 kelyapti. Birdan kichik. Ha, birinchisida kvadratni, ikkinchisida 5-chi darajasi. Bu yerda 5 2 dan katta. Bunday holda kichik darajaga mos kelgani katta bo'ladi. Endi e'tibor beraylik, har ikkalasida ham 1 taqsim 2 ning darajalarini ko'ryapmiz. Kichik darajaga agar bu son 1 dan kichik bo'lsa, uni kichik darajasiga mos kelgani katta bo'ladi. Yana boshqa bir misol. 3 taqsim 4. 1 dan kichik son 3-chi darajasi va 3 taqsim 4 ni 7-chi darajasini ko'raylik. 1 dan kichik sonning 3-chi va 7-chi darajalari. Bu yerda 3 7 dan kichik bo'lganligi sababli birinchi son ikkinchisidan katta bo'ladi. Kechirasiz. 1 dan katta sonning darajalari to'g'risida 3-chi misol 4 taqsim 3 1 dan katta. 5-chi darajasi kattami yoki 4 taqsim 3 ning 7-chi darajasimi? 1 dan katta sonning katta darajasiga mos kelgani katta bo'ladi. Ya'ni bu yerda birinchi sondan ikkinchi son katta bo'ladi. 4-chi misol. 1 ning har qanday darajasi 1 ga teng. 1 ning 5-chi darajasimi yoki 1 ning 7-chi darajasi katta? Qaysi biri katta? Ikkalasi ham teng. Chunki bu son ham 1 ga teng, 1 ning 7-chi darajasi ham 1 ga teng.